Қайырлы күн достар, арнама қош келдіңіздер. Сіздермен Айгүл. Бүгін сіздермен қысқа сақтайтын сондай дәмді баклажан қосылған лечо салатының рецептісімен бөлісемін. Ендеше менімен бірге болыңыздар. Ең алдымен қазанымызды қыздырып, оның үстіне 500 грамм өсімдік майын құйып, майымыз қызғаннан кейін оның үстіне 2 пиязымызды, яғни 4 бұрыштап турап, әбден қызарғанша қуырып аламыз. Пиязымыз қып-қызыл болып қуырылғаннан кейін оның үстіне қызанақ шырынын қосамыз, яғни барлығын жуып, қызанақты жуып тазалап, ет тартқыштан өткізіп аласыздар. Мінекей үстіне құйғаннан кейін бұның қайнағанын күтеміз. Оған дейін біз үккіштен сәбізімізді өткізіп аламыз. Уақытымыз тығыз болғандықтан осындай көзі үлкен үккіштен өткіздім. Қайнағаннан кейін оның үстіне мінекей видеода көрсетілгендей сәбізімізді саламыз. Сәбізімізді салып қайнағаннан кейін бір 20 минуттай қайнатасыздар. Өйткені сәбізіміз ірі болғандықтан кішкене жұмсару керек. Қыздар, мен бұл салаттың ащы болғанын қаладым. Егер де сіздер ащыны ұнатпасаңыздар, ащы бұрышты азырақ қосасыздар. Мен 500 жарты килограмм ащы бұрыш және бір керден кесе сарымсақтық бәрін ет тартқыштан өткізіп алып қостым. Осыны қосқаннан кейін жақсылап араластырасыздар. Қайнағаннан кейін оның үстіне ұсақталып туралған болгар бұрышын саламыз. Мінекей видеода көрсетілгендей көлемде, осындай көлемде турап аласыздар. Ірі көлемде тура салыңыздар да өз еріктеріңізде турап жақсылап араластырамыз. Салатымыз өте қою болғандықтан үнемі үздіксіз араластыру керек. Араластырылмаса астына жабысып қалуы мүмкін. Бұл қайнағанша баклажанды майда қуырып алдым. Баклажанды алдын ала 4 бұрыштап турап, тұзды суға салып қоясыздар. Жарты сағатқа, жарты сағаттан кейін оны сығып кептіресіздер. Сөйтіп майға қуырасыздар. Мінекей қуырып болған дайын баклажанды салаттың үстіне салып, жақсылап араластырамыз. Және дәмдеуіштерді қосамыз. Ол түйіршіктелген қара бұрыш, лавр жапырағы және тұз қажет болады. Осының барлығын салып, жақсылап араластырып, 1 сағат қайнатамыз. Міндетті түрде аспирин салуды ұмытпаңыздар. Аспирин мен 20 дана аспирин салдым. Үгітіп салсаңыздар да болады, я болмаса мен сияқты түйіршік күйінде сала беріңіздер. Бәрі қайнаған кезде ол еріп кетеді. Баяу отта жақсы 1 сағат қайнағаннан кейін стерилденген банкімізге құйып шетінен жаба бастаймыз. Мінекей қыздар, салатымыз дайын. Сіздер де үй жағдайында жасап көріңіздер. Сіздермен болған Айгүліктің асханасы. Менің арнама жазылуды ұмытпаңыздар. Қазақша контентті қолдаңыздар.